Ұлы дала жорығы марафон бәйгесінің үшінші күні аяқталды. Павлодар мен Астананы жалғайтын 500 шақырымдық жорықтың өткен сайын қызып келеді. Жарыстың алғашқы күні шығыстың азаматтары мен қазанаттары топ жарды. Екінші күні мәреге елден бұрын алматылықтары желіп жетті. Ал үшінші күннің нәтижесі қалай? Арғымақ мінген аруларымыздың жайы қалай екен? Осыны білмекке қазір Ерементау маңына келіп қалған жорықшылармен тікелей байланысқа қосыламыз. Жағдайда Жорық Федерациясының президенті Бақытжан Тұрлыбеков мырзадан білейік. Бақытжан, қайырлы таң, амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Анық естіліп тұр ма дауысымыз? Дауыс естіліп тұр. Мен дауысым естіліп тұр ма? Тамаша. Бүгін жарыстың үшінші күні нәтиже қалай? Қай өңірдің командасы алға шықты? Бүгін жарыстың төртінші күні, кеше үшінші күні қорытындысы бойынша Жетісу облысының Жолбарыс командасы бірінші орынға шықты, екінші орында Маңғыстау. Қазір Ерементау жеріндеміз, осыдан жарты сағат бұрын командалар старт берді. Жалпы 300 шақырымды 47 ат аяқтады. Бұл біз күткеннен де үлкен нәтиже, 47 аттың аяқтауы. Енді алдымызда жарыс күні 19 команданың тек 15-і келіп жеткен болатын, ал кеше жарыс жолынан шығып қалғандар бар ма? Кеше жарыс жолынан командалар ретінде Павлодар облысы шықты. Тек қана Павлодар облысы шығып қалды, иә? Тек Павлодар облысы ғана шықты. Енді аттардың бірінші күні командалар іріктелсе, екінші, үшінші күндері командалардың ішіндегі әлсіз аттар іріктелді. Енді қазір алдымыздағы 200 шақырымға 47 ат старт болды. Жақсы. Бақытжан, жалпы бәрімізді елеңдете таң қалдырып отырған ол қостанайлық арулар, былтыр ерлермен бірге үзеңгі қағыстырып, иықтірестіріп осы Ұлы дала жорығында көрінген еді. Қазір олардың нәтижесі қалай? Былтырға қарағанда тәжірибе жинаған ба, шыңдалған ба? Олар негізі қостанай жылқыларына мінген Ақмола облысының арулары, Ақмола облысының командасы. Олар қазір облысынан командада үш мүше қалды. Үш қызымыз, олар жағдай өте жақсы. Финиске үшеу болып, команда ретінде кіреміз деп отыр. Бақытжан мырза, енді биылғы жарыстың ерекшелігін айтып өтсеңіз. Биылғы жарыстың ерекшелігі былтыр 22-ші жылы 1200 еді, 23-те 1300 болды, биыл 500. Себебі көшпенділер ойының қарсаңында ертең 3-7-ші 42-лік аралығында халықаралық жоспарлау отырмыз өткізуге. Оннан аса мемлекеттің жылқы тұқымдары қатысады деп күтілуде. Соған орай бұның ерекшелігі 500 шақырым болып отыр. Осы шабандоздардың ішінде рекорд командасы бар екен, бізде осындай ақпар бар. Бақытжан мырза, олардың жорықтағы мақсатына тоқталып өтсеңіз. Олардың мақсаты, өздеріңіз білесіздер, Қазақта, осы Қазақ кең территориясын сақтап қалу жолында, қорғап қалу жолында бізде қазанат жылқыларының тұқымдары көп болған. Оның бәрі белгілі себептермен тарихи фактілерге сүйенсек, олардың көбісі жойылған кезінде, біз соларды бір әділетсіздік қайта қалыптасты, тарихи әділетсіздік жойып, әділеттілік қалыптастырсақ дейміз, оның бұл мақсатта жасалып жатыр жұмыстар. Мәселен, Созақ командасы, Созақ тұқымы болған кезінде, Луговой тұқымы қазіргі меркенде, Найман тұқымы жылқысы болған, мына жақта Көшім жылқысы, мына Жетісуда Арғымақ деген жылқы болған. Осыларды қайтадан жандандырып, қайтадан тірілту мақсатында, осыларды қолға алу мақсатында қазір осы арнайы рекорд несін қостық тобын. Ол жерде әр жылқы тұқымынан бір аттан бар. Бақытжан мырза, былтыр Батыс Қазақстан облысының шабандоздары Ұлы дала жорығына шетіп қалған еді. Биыл осы жорыққа қатыспай жатқан немесе шеттетілген командалар бар ма? Болса, не себепті олар қатысып жатқан жоқ? Қай өңірлер? Екі өңір қатысып жатқан жоқ. Бірі Атырау облысы, оны жағдайды білесіздер, табиғи апат болып жатыр. Болды. Екіншісі Ақтөбе облысы. Ақтөбе облысында оларда да су басқанын білесіздер. Сондықтан екі команда қатыспады биыл, бірақ 18 команда қатысты.
19 шығып, біз рекордсмендер қостық. Енді жаңа айтып кеттіңіз, биылғы жылдың ерекшелігі ол 500 шақырым деп, шынымен де көп. Жалпы жарысқа қатысушылардың аяғы алысы қалай? Шаршап қалып жатқан жоқ па? Бір жағынан қыркүйекте өтетін көшпенділер ойынына жақсы дайындық бұл. Ал командадағылар не дейді? Команда мынау бір қызығы біздің қазақ жылқылары жалпы былтырда алдыңғы жылда көрдік. Бұлар 300 шақырымнан кейін ашылады. Кешегі вет дәрігерлердің тексеруінің нәтижесі бойынша олар қазір мынандай қорытынды шығарды. Қазақтың жылқылары 300 шақырымнан кейін ашылады екен деп. Оны былтыр айтқан болатын. Қазір кешегімен салыстырғанда қазір шыққан аттардың жағдайы кеше Б категория болса, қазір аға көтерілді. Көп жылқылардың жағдайы. Бейімделді деген сөз. Жақсы. Бақытжан мырза, жалпы осы ұлы дала жорығының бір жаңалығы, әріптесім айтқандай, ол шақырымның ұзақтығы болса, екінші жаңалығы жалпы арнайы қазақ тұқымдардың атын жаңғыруы. Соның ішінде Көкмойнақ тобының Маңғыстау өңірінен келген адай жылқысы осы ұлы дала жорығында үлкен бір жаңалық болды. Жалпы биыл қай өңірлердің шабандоздары фаворит, қай топ үштікке еніп тұр? Мәселен, өзіңіз айтып өттіңіз, жаңағы қазір осы Маңғыстау өңірінің жылқысын айттыңыз, осы топ үштікте келе жатыр қазір. Қай аймақтардың жылқылары фаворит болып тұр? Мамандар не дейді? Қазір фаворит болып тұрған Жетісу өңірінің Жетісу командасы, Жетісу облысының командасы, Маңғыстау облысының командасы, Жамбыл облысының командасы, Алматы қаласының командасы, Астана командасы. Осылар қазір 5-ке кіреді. Бірақ бұл жерде ескеру керек, облысында командада 3 ат қалды, Маңғыстау облысында 4 ат, Астанада 4 ат. Қалған Алматы мен облысында 5 аттар. Енді бүгін айтып өттіңіз ғой, 4-ші күн деп. Финал қашан? Финал ертең кешке болады. Мына Бурабайдан Астанаға кіре берсе құлагер тұлпардың ескерткіші бар, білесіздер. Сол жерде сағат 7-де болады ертең. Бақытжан мырза, басқа елдерден қызығушылық бар ма? Жалпы осы ұлы дала жорығын келесі жылдары халықаралық деңгейге шығарып, немесе жаңа айтып өттіңіз, шабандоздардың ішінде арнайы рекорд командасы бар деп. Сол сияқты осы ұлы дала жорығының ішінде арнайы халықаралық бір командаларды топтастыру ойда бар ма? Қырғыздардан, өзбектер, әзірбайжандардан қандай? Осы күзде өтетін көшпенділер ойыны қарсаңында өтетін халықаралық шарамызға Қырғызстан, Өзбекстан, Монголия, Татар, Башқұрт, Дағыстан, Кабардин, Ноғай, Түркмен, Әзербайжанның Карабах және басқа да породалар қатысамыз деп бізге хабарласты, дайындалып жатырмыз деп. Олардың арасында бірен саран келіп, біздің жарыс қалай өткізетімізді ат дайындауды көріп кетіп жатыр. Мәселен, ертең Қырғызстаннан келетті күтілуде адамдар ертеңгі соңғы күні. Сондықтан халықаралыққа келесі жылды күтпей-ақ, биыл ұйымдастыруды бастап жатырмыз. Енді қыркүйекте көшпенділер ойыны басталады. Қазір енді мына ұлы дала жорығына қатысып жатқан 15 команданың барлығы сол көшпенділер ойынына қатысады ма? Жоқ, қатыспайды. Өйткені бұл республикалық іріктеу қазір өтіп жатқан алғашқы үш команда көшпенділер қарсаңында өтетін. Халықаралық ұлы дала жорығы жобасына қатысады. Бақытжан мырза, жалпы тағы бір сауал. Осы шетелдік қойған командаларды бұрын естідік. Жалпы көбіне шабандоздар тарапынан, немесе қандай да бір атсеистердің тарапынан ережелерді бұзу бола ма? Көбіне қандай ережелер бұзылады? Сіздердің талаптарыңыз қандай? Бізде негізі көп командалар аттары дайындалмай ерген командалар өзі алғашқы 1-2 күні олар ойыннан шығарылады. Себебі бізде әр 50 шақырым сайын вет контрольдан өтеді. Сол жерде аттар демалады, 3-4 сағат тынығады. Осы кезде егер вет осмотр тексеруге сәйкес келмеген аттар шығады, бірақ кейбір азаматтар аттарын ауырса да өз мойнымызға аламыз деп қосқысы келеді. Біз ондайларға жол беріп жатқан жоқпыз. Себебі білесіздер, егер ол рұқсат беретін болса, аты өлуі мүмкін. Ол әрине біз енді бұған жол бермеуге тырысып жатырмыз. Қазір құдайға шүкір көрілген ат немесе басқа да бір зардап шеккен елдер жоқ. Қазір жақсы өтіп жатыр.
Бақша Мырза, таңмен таласы бізбен байланысқа қосылып, ақпарат бергеніңізге рахмет. Жарысқа қатысып жатқан барлық командаларға сәттілік тілейміз. Бізбен тікелей байланыста болған Жорық Федерациясының президенті Бақшан Тұрлыбеков.